Сталин жолдастан шұғыл телеграмма алдық. Тез арада жауап қайтару керек. Отыр. Отырды жаз. Орталық комитеттің бас хатшысы Сталин жолдасқа. Сіз жіберген телеграммаға берер жауабымыз. Қазақстандағы белді азаматтар тұтқындалғаннан кейін Бұқара қазақ халқы дүрлігіп кетті. Сондықтан өзіңіз тікелей қатысып Әлихан Бөкейхановты және Алаш партиясының өзге азаматтарын тұтқыннан босатуыңызды сұраймыз. Кешіріңіз, сізге бір кісі келіп тұр, есімін айтпады. Не істейін? Енді келген адамды босағадан қайтарған ұят болар. Кірсін. Жақсы. Кіріңіз. О, Сәкен, ассаламу алейкем. Уағалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Иә, мынандай аласапыран заманда сонау жақтан жай келмеген боларсың. Әрине, алдымен менің мақалама мән беріп, қолдағаның үшін алғысымды білдіргім келеді. Екінші, алаш ордалықтардың мәселесі дұрыс шешілу үшін Мәскеуге хабарласу керек. Үшінші, Қазақстанда білім мен ғылымда мәдениет пен әдебиетті көркейту қажет. Міне, осы мәселелер көкейімді тесіп, шыдамай келдім. Олай болса, бірінші, келгеніңе көп-көп рахмет. Ал енді алаш ордалықтар жайлы, сен келмес бұрын Сұлтанбек екеуміз жаңа ғана Сталин жолдасқа телеграмма жолда қалып жатқанбыз. Ал жаңағы мәдениет пен әдебиет, білім, ғалым саласында ұсынысымыз мынандай. Осы бағытта басшылықты өз қолың алсаң, біз Сұлтанбек екеуміз тек риза болар едік. Жақсы, бұндай жауапты істі маған сеніп тапсырсаңдар, мен даянып қалмаспын. Қолымнан келгенше тырысамын. Сенімдеріңе рахмет. Сәкен, мен саған ашығын айтайын. Кеңес өкіметі мен үшін мақсат емес. Менің бар ойым қазағымның болашағы. Ал кеңес өкіметі сол жолдағы құралғаны. Ассаламу алейкум, Мұқа. Уағалейкум ассалам, Тұраржан. Қалайсың? Қайдан жүрсің? Ісіңізге береке берсін. Бекетті қатырып салыпсыздар. Қарасаң көз тояды. Тырысып жатырмыз. Бұл әл бастамас. Мұқа, мен сіз жіберген жобаны мұқият қарап шықтым. Қараңызшы. Жоба бойынша Түрксиб темір жолы Орынбордан басталады. Қазақстанға кірмес бұрын Өзбекстан мен Қырғыз ағайын басын. Тұраржан, бұл мемлекеттік жоба. Мен бұған өзгеріс жасай алмайым. Жақсылап ойланып көріңізші, Мұқа. Әгер осы үш елдің арасында жағдай олай-бұлай болып кетіп жатса,
біз мына көршілес екі елге тәуелді болып қаламыз. Оның рас. Ал онда қандай ұсыныс жасайсың? Ұсыныс болғанда былай. Егер біз темір жолды Шоқпар арқылы тартып, батыс Сібірге бірақ жіберсек. Оны орталық комитетіне айтып, ертең басымыз бәлеге қалып жүрмесін. Мұқа. Ол жағына уайымдама қой. Бар жауапкершілікті мен өзім мойныма аламын. Ал жарайды, тәуекел етіп көрейік. Егер осылай істесек, онда жол да қысқарады. Шығыны да аз. Ал ең бастысы біздің қазақ үшін өте тиімді. Мынау дұрыс екен. Жарламын деп ел алдында жасыма. Жасқан ба? Қорпа. Өр мінезді. Турашыл. Батыл бол. Қайратты бол. Намысты бол. Арыңды да жағанды да кір түсірмей таза ұста. Барыңды азаматтығыңа жоғары ұста. Есіңде болсын, балам. Адамның ендігі қаруы да, арқауы да, қорғаны да білім болмақ. Қайран елім, қор болдың аумына заманда. Барша қазақтың асылдары атылып, жақсылары жасып қалды. Болашақты қара жер аяусыз жұтып жатыр. Ендігі менің бар үмітім,
болашақта заман өзгеріп, артта қалған ұрпақ біздің басымызға түскен нәубетті көрмесе екен деймін. Менің бар арманымда, көк сөгенімде еліміз еркін, басқа елмен терезесі тең, ой өрісі кең болса деймін. Міне, менің де уақытым келді. Дәм тұзым таусылды. Оны сезем. Дегенмен үміт үзбейм. Менің бар үмітім, болашақта барша қазақ егемендік алып, кең далада еркін болса екен деймін. Болашақ ұрпақ өсіп өніп, білімді, қайтпас қайсар ер жүрек болыңдар, білімге ұмтылыңдар. Болашақ білімнің заманы. Әке, қайран әкем, кешір. Үмітіңді ақтай алмадым. Заман әлі өзгеріп, дүние кеңірет. Сол кезде сен, қызыл жебе сен, елмен бірге бол. Алаулатқан от шашып, халқымды нұрыңа бөлі. Уа жаратқан, халқымды жарылқай көр. Жолдастың бұйрығына қарсы шығайын дедіңдер ме? Әй, осыларың үшін ет жеккенге айдатып біріңді қалдырмай, қырып тастайым. Әлде не, Қытай асайын деп бедіңдер? Кеңес үкіметі жердің түбіне кіріп кетсең де тауып алады. Мен болмаған да бір қой қалдырсаңыздар. Товарищи, у кого-нибудь есть вопросы, идеи по сегодняшнему совещанию? Разрешите, товарищ Сталин. Говорите, товарищ Рискулов. Товарищи, всем, что было сказано сегодня на заседании, я согласен. Целиком и полностью поддерживаю, товарищ Сталин. Только у меня есть одна просьба. Во многих республиках нашей страны была ужасная засуха, и труженики сельской местности не смогли собрать урожай в том количестве, которое нужно было ЦК. И поэтому у меня есть предложение. Товарищ Сталин, нужно помочь. Помочь этим республикам. Помочь продуктами питания, деньгами. Так как именно они являются основным источником дохода сбора урожая и мясомолочной продукции для всей нашей необъятной родины. Откуда у вас такие сведения, товарищ Рискулов? Я все изложил в служебной записке, товарищ Сталин. Она лежит у вас
секретариате. Ну что ж, мы разберемся и постараемся помочь всем нуждающимся республикам. Все свободны. А вы, товарищ Искулов, задержитесь. Товарищ Искулов, я не понимаю. Голощёкин что, мне врет, получается? Вы же сейчас только что про Казахстан говорили. Да, товарищ Сталин. Я говорил про Казахстан. Мне оттуда очень много писем и телеграмм приходит. О бесчинстве товарища Голощёкина. Я разберусь. Можете быть свободны. Спасибо, товарищ Сталин. Что же ты делаешь, Филипп Исаевич? Жоғал деймі! Кетіндер, шулаға шебірігі адамын деймін! Көзірін құртам деймі атам. Жоғалындар деймі, көк көріңгі! Аталарың бастар барма берді, а? Өздерінді өшірге жақсызам деймі. Кет деймі. Мен сендерге жоғал деп. Жоғал, көзіме көрінбе! Өшірді жақсызам қазір мен сендерді. Әй, атамын қазір! Тұшқан қазір мен одан ша! Мен мұнерді молада әкен бас барма! Кет! Атаңын әләт! Көр көзімі көрінбе деймін, әй! Атамын қазір! Бірден қырам бәрін бе! Жоғалт көздерінде! Кет деймін, әй! Көр! Кет, қаяқтан шулап келдер шаққа қарай. Бәрінді қырам қазір. Атам деймін. Енді міне, қай, өш жерде моланың үсті мола жамылады қайын қырады. Құрдар! Құр деймін! Кет! Атам дедім мен сені. Тоқтаңдар! Тұрат көздерінде! Шулаған шебір! Ау, ағайын! Сіздерге не болған? Хайуан болып кеттіңіздер ме? Тоқтаңдар! Тоқтаңдар! Мұнда не болып жатыр? Моланың басында не істеп отырсыз? Бұл молада мен ағайындарым жатыр. Солардың тыныштығын күзетіп отырмын. А мына шебірлер соң етін жеуге кепті. Мен қазір біреуін қырып тастаймын. Атпаңыз! Атпаңыз, тоқтай тұрыңыз! Атпаңыз! Ау, ағайын, қалада тегін асханалар ашылып жатыр. Тамақ бәрімізге де жетеді. Біз сіздерді қалаға алып кетеміз. Көлікке қарай жүріңіздер. Сияқ. Сияқ машину, быстро. Рас, тамақ бәрімізге де жетеді. Сізді дала кетейік. Жоқ, мен бармаймын. Мен аруақтарымды күзетім. Оларға тыныштық керек. Никого не забыли?